Армыстар, Атырау арнасын көрермендері, назарларыңызды сырласайық батырламасы эфир тізгінде әдеттегіде мен Жанерке Халиолы. Бүгін біздер жастар тақырбында кітап оқу мәдениеті жөнінде Ыбырай Алтынсарин төсбелгісінің иегері, қазақ тілі және әдебиеті пәні мұғалімі Гүлзада Бекенқызымен сырласатын боламыз. Студияға қош келдіңіз, Гүлзада ханым. Рахмет, көп-көп. Көңіл күйіңіз қалай? Тамаша. Бүгін енді сізбен жастар тақырбында ұстаз мәртебесі туралы, одан бөлек кітап оқу мәдениеті жөнінде сырласатын боламыз. Бүгінде заман ағымына қарай жастардың жүріс-тұрысы, сөйлеу мәдениеті өзгерді ғой. Сіз не айта аласыз осы тақырып аясында? Бұл тақырып аясында ой қозғап, өз пікірімді сіздермен бөлісер болсам, қазіргі жастар кітап оқымайды дегенге толық келісе алмаймын. Себебі кітап оқитын жастарымыз да бар. Қазір мүмкіндік көп беріліп тұр жастарға. Өйткені кейбір тек қана әттеген ай деген жерлеріміз де бар. Кітап оқымайтын жастардың ішінде арасында енді бәрі бірдей деп айта алмаймын. Кітап оқымайтындар кімдер дегенде біз қазір көбіне электрондық жүйеге көшіп кеттік. Facebook, не болмаса Instagram парақшасына соған тез ғана жауап беріп жатамыз. Ол енді біздің артымыздан еріп кеткен өскелең жастардың ішінде кездесіп жатқан кішкене салғырттық деп есептеуге болады. Ал енді бүгінгі таңдағы көп деген жастар қоғамға белсенділік көрсетіп жүрген, өзінің сауаттылығын жоғары деңгейде атқарып жүрген жастарымыз баршылық. Оған біз мақтана аламыз. Әрбір ұрпақ өзінің білімділігін ортаға салып, бүкіл қоғамға ел билеуіне де араласып жатқан жастарымыз бар. Бүгінгі күнде жастарға көп мүмкіндікті беріп отыр. Біз де соған қолдау көрсетіп, әрдайым, бірақ келешек тәрбиеленіп жатқан мектеп қабырғасында оқып жатқан балдарға, мынау оқулықтың ішінде кетіп жатқан мәтінмен жұмыс болу керек, диктант, шығармаларды көбірек жаздыртса, бала ойын жүйелі айтып, өзінің ойымен бөлісіп, рет-ретімен жазып үйренер болар еді. Сонда сауаттылық пен оқулықтың бірге қатар жүретіндігі әсіресе тәрбиелік мәнде бірге жүреді. Біз мектеп қабырғасында оқытып жатқан баламызды ең бірінші функционалдық сауаттылығын арттыруымыз керек. Сонымен бірге оқу сауаттылығы да қатар жүру керек. Тәрбиелік те бірге жүреді. Сауаттылығымызды арта отырып, диктантымызды жазып, мазмұндамамызды жазып, шығармамызды жазып, міне бүгінгі күнде ой толғатып жүрген эсселерімізді жарық көрсетсек, сонымен қатар бала өзінің ойын жеткізеді, көркемдегіш құралдарды пайдалана алады. Және осындай үлкен шығармаларды жазуға ол жан жақты қарманып іздейді жастар. Қандай бүгінгі күндегі жаңалықтарымыз, қандай жағдайда өрбіп жатыр деп эссе жазатын болса, ал мазмұндама шығармасы жазатын болса, батырларды жазады, ертегілер жазады, диктант жазатын болса да осындай мәтіндермен жұмыс жасайды. Соны оқи отырып, бала өзін-өзін тәрбиелейді. Қазақтың тұрмыс салт дәстүрінде меңгереді. Міне сол жағдайда бізді көп ойландыратын қазіргі мектеп бағдарламасындағы оқулықтың ішіне көбірек мән берсе деген өзімдік көзқарасым бар. Бірақ оқымайтын бала жоқ. Біз соған баулып жатырмыз. Біз сол үшін балдардың алдында жақсы ұрпақ тәрбиеленсін деп маңдай терін төгіп жүрген қаншама ұстаздар еңбек етіп жатыр. Солардың еңбегі деп міне жастардың тәрбиеленіп шығып жатқан бүгінгі үрдісі осы ұстаздардың еңбегі деп айтар едім. Балаларды кітап оқуға қалай қызықтырса болады? Мысалға кітапты қалай оқуға қызықтырсақ болады дейді. Ол үй тәрбиесінен басталады бірінші. Алғаш бала дүниеге келгеннен бастап үйдегі ата әжелеріміз балаға ертегі кітаптар оқып берсе, соның сөйлету бағытында бұрынғы ата әжелеріміз кітап болған жоқ, бірақ дей тұрғанмен ертегі қисаларды айта отырып тәрбиеледі. Қазір дамыған заманда кітап көп. Соны үйде отырған қазір үлкен қарттыққа кіріп отырған әже емес, жас әжелеріміздің өзі де сол немересін, кейінгі ұрпағын ертегі кітаптарды оқытып, жалпы кітапханаға барып, ол кітап оқу деген ең басты жас ұрпақтың мәдениеттілігін қалыптастырады. Қоғамдық ортада сөйлеуін, жүруін, тұруын, киінуіне шейін үлкен мән береді. Осы кітаптарды оқи отырып, ертегілердің ішінен көп нәрсені ала алады деп ойлаймын. Жастардың көзқарасы, ойлауы бүгінде қаншалықты өзгерген? Жастардың ойлауы өте жоғары дамып кетіп бара жатыр.
бүгінгі күнде электрондық жүйеге көштік деп жатырмыз ғой. Соның барлық жағдайында жастар көбінесе толық меңгерді деп айтуға болады. Жастарымыздың ой өрісі өте жоғары. Біз оларға тек қана сенімділікпен, үлкен мәдениеттілікпен бағыт-бағдарын беріп, солармен ой бөліссек, олар біздің жастарымыз ертеңгі күні елдің үлкен болашағының сеніміне айналады деген менің өзімдік ойым, пікірім осындай. Рахмет. Гүлзат Абекенқызы, соңғы уақытта жастар арасында нет жастар санатындағы ұғым көбейіп кетті ғой. Ойында алғаш 2009 жылы Ұлыбританиядан шыққан термин. Бүгінде біздің қоғамда да ондай жастар бар. Жастардың сондай болуына не түрткі? Оның айтуыңыз дұрыс. Күні кеше елбасымыз Қасым Жомартұлының жолдауында да бұл мәселе айтылды. Бүгінгі таңда Қазақстан бойынша 237 мың осы нет несі бойынша санатындағы жастарымыз бар. Неге бұл балдар еш жерде жұмыс жасамайды, оқымайды, енжарлыққа алып келе жатыр. Соның алдын алу, жұмысқа орналастыру туралы елбасымыздың өз үлкен алдымызға мақсат етіп қойды. Осының пайызын азайтуымыз керек деген мақсатта. Міне, біз қоғамда бәріміз тек қана елбасының тапсырмасын ел болып араласуымыз керек. Жастарды жұмысқа баулуымыз керек. Олардың өмірге құлшынысын арттыруымыз керек. Көзқарасын өзгертуіміз керек. Жалқаулықты, енжарлықты жою мақсатында. Еңбек етсе, ол еңбекпен тапқан нанның тәттілігін оларға санасына сіңіре білсек, солармен ортада жұмыс жүргізсек, енді олардың ойлауында да бір мақсат болар. Бүгінгі күнде жастар көп қаржы тапқысы келеді бірден. Оған бірден бір себеп осы. Ол еңбек еткен нәрсеге қандай нәрсені кішкентай тап не аз тап не әр нәрсенің өзінің қайырымен жұмсаса, құйттай ақшаның да өзінің атқарар міндеті көп деп есептеймін. Ол бірден тәжірибесін жинақтау керек, көптеген ойлармен бөлісу керек, өзіндік пікірін қалыптастыру керек, қоғамға үлес қосу керек. Міне сонан кейін барып үлкен жетістіктерге жетеді деймін. Ол қазіргі жастардың кейбіреулерінің ішінде де ойлауы мүмкін. Мен тек қана бүгін жұмысқа орналастым, мен бүгін тек қана осындай қаржыны қарастыруым керек деген ұғымнан алып тастау керек деген ойдамын. Жалпы барлық жастарға айтарым, еңбек еткен жерге кішкене ғана нәрсеге де азға қанағат тұту керек қой барлық нәрседе. Бұл енді өзіміздің менталитетімізде бар, қазақ халқы болғаннан кейін барлығына шүкіршілік ету керек, барына қайыр деу керек. Біз тек қоғамға ғана аузымызды ашып отырамыз. Біз үкімет бізге берсін деп, жоқ, олай болмау керек. Үкімет бәрін қарастырып бізге беріп жатыр. Оның барлығына толықтай көріп отырмыз қоғамда болып жатқан. Бірақ соның барлығын біз өзіміз бірге араласып, бірге еңбек етіп, жас өспірім өсіп жатқан артымызда ұрпақтың барлығын ата-ана болып, қоғам болып, жұмыс жасайтын мекемелер болып бірлесіп атқарсақ, бұндай жаңағы санаттағы адамдар болмайды, азаяды деген ойдамын. Өзіңіз айтып отырсыз ғой, үкімет бізге барлығын беріп отыр, біз соны пайдалануымыз керек. Пайдалануымыз керек. Демек, масылдық болмау керек дейсіз ғой. Масылдық болмау. Еңбек етсе, кез келген жерде жұмыс тұр. Бірақ, мысалға, қазір қоғамда еңбек еткен адамға айтып кеттім ғой жаңа сөзінде, барлығы да бар. Жүргізуші болсаң да, табысыңды табасың күнделікті, не болмаса, қарапайым жұмысшы мамандығын бітірсем де, үй салсам да, қаржымды табам. Ал біздер жаңағы нет санатындағылардың өзі бұндай қарапайым жұмысшы мамандығын жаңағы қаламайтын болар. Ал қоғамда үлкен белсенділік жұмыстардың оның жауапкершілігі жоқ, жоғары екендігінде мойынсынғысы келмейтін болар. Сонда ол балдарды біз өзіміз бірлесіп қоғаммен жұмыс жасап, соларды біз баулуымыз керек деп есептеймін. Бауырымызға тарта білуіміз керек, енжарлықты жоюымыз керек. Көпшіліктің артасында баланы тәрбиелеп шығу әрбір ата-ана, әрбір ұстаздың ойы деп есептеймін. Біз балабақшадан бастап, бірінші үйден, балабақшадан, мектептен, оқу орнынан тәрбиелеп шығара аламыз. Шығарып та жатырмыз. Бірақ соны армен қарай жалғастырып кететін жастарымыздың ішінде осындай санатты балдарға әлі де болса көбірек жұмыс жасауымыз керек деп ойлаймын. Жолдау бойынша 1 қыркүйекте елбасы 100 мың жасты жұмыспен қамту керек деп тапсырма берді. Осыған сай ойлайтын болсақ, неге 100 мың жас жұмыссыз жүр? Әлде олар мамандық таңдаудан қателеседі ме?
Мен мамандық таңдаудан жастар қателеседі деп айта алмаймын. Біздің өмір сүрген кезімізде біз ата-ананың мына сен мамандыққа баршайш, саған осы мамандық жақсы сияқты деп айтқан болады. Бірақ біздің бала кезіміздегі мамандық таңдаудағыны қарасақ, біз де бала болдық, біз де өстік, біз де армандадық. Бірақ біз мамандық таңдағанда мамандықтар көп болған жоқ ол кезде. Санаулы болды. Санаулы ғана мамандықтар болды. А бүгінгі таңда жастарымыздың қандай мамандықты таңдаса да өзінің еркінде. Ата-ана барлық баланың өзінің ойын беріп отыр. Бірақ соны мамандықты таңдағаннан кейін сонымен жұмыс жасап кетуге бірден бір себепкер. Сол мамандығын оқып алып жұмыс жасамай, оның жаңа қаржысының аз екендігіне, басқа жұмыстарға ауысып кетуіне осы себеп бола ма деген ойдамын. Сіз мамандық таңдауда нені ескердіңіз? Қалай таңдадыңыз? Мен өзім мамандық таңдайтын болсам, мамандық таңдағанда, сол таңдаған мамандығым, бала кезімнен армандаған мамандығым бойынша бүгінгі таңға шейін жұмыс жасап келатырмын, еңбек етіп келатырмын. Мен жаңа өзіңізге айтқандай оқушы болдым, партада отырдым. Өзіме сабақ берген апайыма еліктедім. Ол кезде біз ұстаздарға еліктейтін едік. Идеал етіп. Сол кісі киім кисі, жүріс тұрысы, сабақ беруі өте ерекше болды. Ол ұстазды мен айтам, мақтанышпен де айтам, бірақ өкінішке орай бұл өмірде ол кісі жоқ. Қазақ тілі әдебиетінің пән мұғалімі болды. Барсаева Зәуреш деген апайым. Сол кісінің әдемілігі, жүріс тұрысы, киім кисі, сабақты түсіндіруі, мәдениеттілігі өте жоғары деңгейде болды. Сол себепті сол кісіге еліктеп, қазақ тілі мен әдебиет пәнінің оқытушылығына үлкен себепкер сол кісі деп есептеймін. Мен енді сол кісінің салған сара жолымен бүгінгі таңда келе жатырмын. Ол үшін мен мақтанамын, еш уақытта өкінбеймін. Жаңағыдай жастардың талап етіп отқанындай, мен енді азғантай ақша деген жоқпыз, біз қоғамға үлес қостық. Әрдайым әрбір қазақ баласы еңбек етсе табылмайтын дән жоқ. Статистикаға сүйенсек, әрбір оқуға түскен студенттің орта жолда оқу ортасына келген кезде кем дегенде бір 10 шақтысы оқудан шығып кетеді екен. Оларға жүргізген сауалнама нәтижесінде олардың мамандықты өзіміз таңдамадық, ата-анамыздың таңдауымен түстік, я болмаса мен ойлағандай болмай шықты дейді. Сонда мамандық таңдайтын кезде түлек, әрбір жас түлек нені ескеру керек? Бәлкім олар мамандықты таңдайтын кезде сол мамандықты бүге-шігесіне дейін зерттемейтін шығар. Иә, айтуыңыз орынды. Әрбір баланың ойында қазіргі күнде кішкентай балаға шейін қандай маман боласың десе, өзінің арман ойын айтып жатады. Оны көріп те жүрміз. Жаңағы тойларда, Instagram парақшаларында да әрбір баланың мақтанышын ата-анасы салып жатады. Болашақта бала менің осындай маман иесі болады деп. Сол осындай иесі мамандықты таңдаған кішкентай кезінен бастап, сол оқу орнының барып, егжей-тегжей тарихымен үңілсе, бала еш уақытта да қателеспейді деп ойлаймын. Ол енді ортасында болар, көптің ішінде болады ғой енді. Ол мамандықты таңдамай жатырмын деп жаңа сіз айтқан қойған сұрағыңызды статистика бойынша мен мамандықты таңдамадым деген, оның жанұялығында бір кедергілер болған болар. Отбасын құрған адамдарда да кедергі болады, мысалға оқудан тастап, басқа мамандыққа ауысып жататын мамандар. Бірақ көпшілік деңгей мамандарымыз өзінің таңдаған мамандығы бойынша оқып, және сол мамандық бойынша жұмысқа орналасады. Бүгінгі таңда біз балдарды әрдайым мақтан етеміз. Ал ата-ананың баланың өміріне араласуы қаншалықты дұрыс мамандық таңдауда әсіресе? Ол ата-ана араласу керек. Өйткені сол ата-ана баланың кішкентай кезінен бастап, жалпы ғалымды айтады, ғалымның зерттеулері бойынша айтады, алты айдан кейін тәрбиеленген балада кеш қалып жатамыз деп. Сонда дүниеге келген баланың есігін ашқаннан бастап, күнделікті тәрбиеленуіне үлкен үлес қосатын ата-ана. Енді ата-ана ол өзінің пікірін баламен бөлісіп отырып талдау керек деп ойлаймын. Ортақ жанұяда талдау керек, түсіндіру керек. Жаңа мен айтқандай әрбір оқу орнының жаңа бүгінгі күнде Facebook парақшасында, Instagram парақшасында, түгел сайттарда оқу орнының бүткіл ақпараты тұр. Сол бойынша танысып, сол бойынша егжей-тегжеймен баламен бөлсе, бала мамандық таңдаудан шатаспайды деп ойлаймын. Жастар бүгінде қоғамнан нені қалайды?
Жастар арасында қандай мәселелер жиі кездесіп жатады? Жастар арасындағы қоғамда олар еркіндікті қалайды. Жалпы жастардың бүгінгі күнде өзіңіз білесіз, сізде жассыз. Мысалға, бұрын Америкаға еліктейтін еді жастарымыз. Ал қазір Кореяның киносы шығып жатыр ғой. Сол Кореяның киносындағы актерларға еліктейді. Кей-поп жанрына еліктейді. Иә, сол жанрлардың ішіндегі көпшілік кейбір жастармен өзінің пікірін сөйлесе, Кореяда тұрғысы келетінін айтады. Кореяның киім кию үлгісін армандап жатады. Міне сол деп ойлаймын. Бүгіндегі өзекті мәселелердің бірі бұл жастардың құлақ қапты құлағынан шешпеуі және электронды шылым. Өзекті мәселеге айналып отыр ғой. Бұл тұрғыдан сіз қандай ой пікіріңізді білдіресіз? Осы сұрағыңыз өте орынды деп есептеймін. Бұл құлақ қаптың балаға зиянды екенін бірден бір білу керек. Ол тек қана бұл қандай жағдайда кию керек, өзінің атқаратын қызметі бар бұл құлақ қаптың да. Мүмкін машина жүргізіп келе жатқанда киюге керек болатындар. Мүмкін жұмыста отырғанда киюге керек болатындар. Әртүрлі өзінің қызметіне қарай. Бірақ бүгінгі күнде жол жүріп бара жатқан жастарда құлақ қап киіп алады. Мүмкін ол жол ережесін білмей кейбір белеңсіздіктерді боялдырып жататынын көреміз. Осы құлағында киіп жүрген құлақ қаптардың кесірінен. Біріншіден осындай жағдай болса, екіншіден денсаулығына өте зиян деп айтар едім мен. Ал жаңа электронды шылым дегеніміз әрбір ғасырдың өзінің бір черті болып тұр. Мысалға электронды шылымды да қоғам шығарғанмен, бірақ өте зиянды екенін ол бүгінгі күндегі жастардың денсаулығына бірден бір әкелетін аса кесірлі нәрсе деп есептеймін. Өз қарабасым, өзімнің ойым, өзімнің пікірім. Бірақ мүмкін тыңдап отқан тыңдарманның ішіндегі жастар менің бұл пікіріме келіспеуі мүмкін. Темекінің түтінінен ол жақсы ғой деуі мүмкін. Бірақ бұл электронды темекінің зияны жаңағы күнделікті тартып жүрген темекінің де өте жоғары деп ойлаймын өзім. Оны біле тұра кейбір жастарымыз осыны қолданады. Бүгінде жастардың барлығы құлықсыз жұмыс жасауға ешқандай ниеті жоқ деуге болмайды, табысты жастарымыз да бар. Бар. Атыраудың жастарының даму деңгейі қандай? Сіз қандай баға бересіз? Жастарымыз өте жоғары деңгейде. Өткені мен ұстазбын. Бүгінгі күнде біз жастарды қабылдаймыз. Жас мамандардың өзіндік ой пікірі өте жоғары. Креативный. Жаңағы әр қандай өткізетін шаралардың барлығына өзіндік ойлар өте жоғары деңгейде өткізіледі. Солармен жұмыс жасаған бізге әлде қайда қызықтырақ. Жаспенен тіл табыссаң, ол бүкіл белестерді бағындырады деп есептеймін. Біз жастарға сенуіміз керек. Мағжан Жұмабаевтың өзінің өлеңінде де бар ғой, мен жастарға сенемін деген. Сол жастарға сеніп, жастарға мүмкіндікті беріп, бірақ солармен ой бөлісіп, солардың пікірімен санасып, бірлесіп жұмыс жасасақ, ол қоғамда алынбайтын мәселе жоқ. Бүгінгі таңда өзіңіз сөзіңіздің басында айтып кеттіңіз ғой, нәпақасын табу үшін жүреді жастар деп. Заманауи мамандықтар көбейді. Блогер, SMM мамандықтары деген сияқты, я болмаса қарапайым бет әрлеуші. Қалай ойлайсыз, бұл мамандықтардың болашағы бар ма? Ол енді қалай деп айтсам екен сізге? Бұл сұрақ өте күрделі. Өйткені қоғамда қазір әдеміленбейтін жастар жоқ. Ол міндетті түрде әрленеді, сұлулыққа бет бұрады, мән береді. Осының барын қажетті деп ойлаймын. Жаңа өзіңіздің қойған сұрағыңыздың ішінде жастарымыз еріншек деп айтсыз, барлығын бірдей еріншек деп айта алмаймыз. Өйтіп мен ондай ойдан аулақпын. Қазіргі жастар біз өзіміздің сұлулығымызды, келбетімізді дұрыстап беріп жатқан жастар бар. Мысалға шашын қиып атқаны бар. Жаңағы қалай деп айтсам екен енді, сұлулықтың түрі бар ғой. Сол сұлулықтың түріне соны оқып, дизайнерлік бірінен бірі өтіп, сол дизайнерлікті қалай дамытам деп жатқан жастарға біз қолдау көрсетуіміз керек.
Енді ол әбестік деп есептемейм, еңбек еткен балаға. Оның да өзіндік құрып жүрген жоспары бар. Енді Instagram парақшасында да жүріп, оған да, мысалға менің өзіме Instagram парақшасында жұмыс жүргізсе, мен жүргізе алмаймын. Себебі менің қолымнан келмейді. Оған мен тек қана өзімнің жұмысымнан оған артылмайды уақытым. Ал қазіргі жастардың жаңа айтып жатырмын ғой, жаңа технологияны қатты меңгергендігі соншалық жұмысын жасай жүріп, Instagram-да өзін жаңағы үлкен жұмыстарын атқарып жатады. Қосымша табыс тауып жатады. Оның да ерсілігі жоқ деп есептеймін. Бүгінгі күндегі жастардың жаңа Instagram парақшасында күнделікті қандай қызметті атқарып жатқан және ас мәзірін даярлаудағы үлкен үлестерін бөлісіп жатады. Не болмаса сәнді киіну туралы үлестерін қосып жатады. Немесе жаңағы әдемілікке әрлендіріп жатқан өзінің жаңағы жұмыстарын көрсетіп жатады. Ол нұр үстіне нұр ғой. Бос жүрген жастардан ондай жұмыс жасап, өзіндік жаңағы қолтаңбаларын, өзіндік жаңағы дүниелерінің бәрін халыққа паш етіп жариялап атса, әрине біз оған қуанбасқа. Ал Гүлзат Апекенқызы, сіздің ұстаз ретінде мұғалім мәртебесі жөнінде пікіріңізді білсем. Мұғалімдердің мәртебесі қорғалуда ма? Әрине. Олардың құқықтары қашы? Мұғалім мәртебесі қорғалуда. Мұғалімнің жағдайы қазір жақсы. Өте жоғары деңгейде қаралып жатыр. Оған енді үкіметіміздің өзі де үлкен педагог мәртебесі деген заң шығарды. Соған сай мұғалімдердің бүгінгі күнде алатын айлық ақылары да өте жоғары жақсы деңгейде жүріп жатыр. Енді ол еңбек ету керек. Мұғалім тек қана сабақ беріп қана қоймау керек. Сол өзінің ұстаздықпен қоса жаңа сіздің қойған сұрағыңыздағы Instagram парақшасында да өзіндік дүниелерін әлеуметтік желіде, ғылыми жобада мысалға өзінің ойларын бөлісіп, кітаптарын шығарып жатса, әрине ол тамаша. Ол бір ғана мен 45 минуттық сабағымды беріп, осы балаға тек қана өзімнің мамандығымды меңгертіп қана қоймай, барлық салада жан-жақты дамып жату керек. Сонда ғана біз қоғамды толықтай алып, қоғамның таза мүшесіміз деп айта аламыз. Бүгін сіздің студияға әкелген кітаптарыңызға көзім түсіп отыр, 40 қалың қаламгер атты кітабыңызды көріп отырмын. Бұл кім туралы? Шамасы атына қарап тұрсақ, бір кісіге арналғандай. 40 қалың қаламгер деген бұл кітабымның шығуында да үлкен мән мағынасы бар. Себебі мен осы мектепті бітіргеннен кейін 1988 жыл мен 93 жылдар арасында мен осы Горький педагогикалық институтына түсіп оқыған болатынмын. Содан бері қарай енді 93 жылдан бері осы қазақ тілі және әдебиеті пәнінің мұғалімі болып қызмет атқарып келемін ғой. Содан кейін мен өзімнің білімімді тағы да жетілдірейін деп оқыған адамға жас ерекшелік шектелмеген. Әрине, дұрыс айтасыз. Жас ерекшелік шектелмеген. Неше жасқа келсең де денсаулығың жарап, өзіңнің ойыңды бөлісіп, жастардың арасында да мен жас болып оқимын десең, үкімет оған да мүмкіндік беріп отыр. Білім артық етпейді. Артық етпейді. Сол себепті мен өзімде жаңағы ғылым несіне бағыт бұрып, филология ғылымдарына бойынша магистратураға түскенмін. Сонда 2 жыл оқығаннан кейін бұл жұмысты қорытындысы болады ғой. Әрине. Иә, диссертациялық жұмысым Қадыр Жүсіп туралы ағамыз. О, тамаша. Иә, сол кісінің маған жетекшім Садықова Айсұлу Тажығалиевна болды. Осы ағайдың еңбегі көп, себебі қазіргі күнде Халел Досмұхамбетов атындағы университетте қазақ тілі кафедрасында үлкен деңгейі жоғары ағайдың бірі деп есептеймін. Сол кісіден алған диссертациямды 40 қалың қаламгер ретінде ағайдың еңбегінің зор екендігін, ағайдың бірнеше өзінің кітаптарының жарық көргендігін, онда жыр, жыраулар туралы айтылған дүниелерін мен тағы да бір мәрте қарап, осыны жарық дүниеге шығарып, ағайымды мақтан тұта отырып шығарған кітабым деп есептеймін. Бұл бүгінгі күнде мен оқытатын шәкірттерге де пайдасы зор деп есептеймін. Сол мақсатта мен сабақ беріп қана қоймаймын, қолымнан қыл қаламым түспей, осындай кітаптарды да жазуға өз үлесімді қосып келе жатырмын. Тамаша. Сіз өзіңіз сабақ беретін шәкірттерге сабақ үстінде қандай тың тәсілдерді қолданасыз? Әрбір педагогтың өзінің бір ерекше тәсілі болады ғой. Әрине. Мұғалім үнемі өзін жетілдіріп отыру керек. Бүгінгі қоғамдағы қойып отқан талап өте жоғары. Сол қоғамдағы мұғалім өзінің біліктілігін арттыру курстарына жиі қатысып,
бүгінде қандай қоғамда қандай жаңалық болып жатыр, курста не айтылып жатыр деп біз ой салып бой бұрамыз. Соның ішінде де мен жаңартылған білім мазмұны бойынша және деңгейлік бағдарлама бойынша баланы бүгінгі таңда өзіне бер деп жатырмыз ғой мүмкіндікті. Біз бұрынғы әдіс тәсілдерді ден гөрі бүгінгі күннің талабымен баланы көшбасшылыққа үйрету, өзіндік пікірін, өзіндік ойын, әрбір балаға сен білмейсің деген ой айтпауымыз керек. Топтық жұмыс құра отырып, оларға тапсырма беремін. Сол топтық жұмыста өзін шектеліп жүрген бала болса, ол сол топқа кіріп, сол топтың ішінде өзіндік ойын қалыптастырады. Және сол баланың бірге қосылуына мен мүмкіндік жасаймын. Ол бала өзінің ойын айта отырып, мен сол берген, сол күн өткізген тақырыптың мән-мағынасын талқылап, және ойын пікірің дұрыс емес деген пікір айтылмау керек бүгінгі қоғамда. Ол балалардың да пікірін тыңдай отырып, ортақ бағасын шығарамыз. Сонда топтық жұмыстың үлкен нәтижеге жеткізетіні, ойларын бірге ортаға салады. Әр қайсы бір-бір ой шыққаннан кейін үлкен бір тұжырым жасап, шешімін ортаға салып айтып береді бала. Түсінікті. Бүгінгі таңда кейбір мұғалімдерде, не болмаса ата-аналарда не істеп жатамыз? Мұғалімдер тарапынан былай деп жатады. Бала, біз сабақта түсіндірмейміз, олар кітаптан өздері оқып, өздері айтып беру керек дейді. Ал енді кейбір ата-аналар айтады, бізге баламызға ондай әдіс-тәсіл өте қиын, күрделі, сонда мұғалім не үшін қажет, не үшін мұғалім сыныпқа келеді? Орынды сұрақ. Екі жақта да пікірге қосылуға болады. Өйткені айтып жатырмын ғой, қазір қоғамда көптеген өзгерістердің бірі балаға мүмкіндікті береді. Неге балаға мүмкіндікті береді? Бала өзі іздену керек, оқу керек, қарау керек, көз жеткізу керек, қай жерде қателік бар, қай жерде дұрыс пікір айтылған деген соны салыстыра отырып, ортақ бір пікір шығаруға деп тұр. Мысалға, мұғалім кеменің капитаны сияқты, ол бағыт-бағдар беруші. Сол берілген тапсырманың бүгінгі осындай ойдан, міне біз мысалға мәнерлеп оқу тақырыбын өтетін болсақ, бұл мәнерлеп оқу туралы қандай жалпы ұғым бар, оның өзі нешеге бөлінеді деген сияқты ой тастау керек. Бала ол қарау керек, мынадан қарап отырып, оның алдына бірнеше тапсырманы бере отырып, өзіндік пікірін қалыптастырып жоғары шығару керек. Енді ол қазіргі кезде ата-аналар бұрынғы берген мұғалімнің тапсырмасы, мұғалім басынан аяғына шейін 45 минутта өзі сөйлеп, өзі айтып түсіндірді. Жаттығу жұмысын жаздыртты, диктантын қарады, сөз жерден бағалады. Ал бүгінгі күндегі мектеп бағдарламасының кітабының ішінде үнемі мәтінмен жұмыс тұр. Мысалға менің өзімнің пәнім бойынша мәтінмен жұмыс. Мәтін неге беріледі? Баланың оның ойын жүйелі жеткізу. Мәтінді оқи отырып, сосын дәптер бетіне түсіруін талап етеді. Осындай жағдайларға кейбір ата-аналар енді-енді үйреніп жатыр. Баламен бірлесіп, бұндай тапсырма ата-ананы да бірге қосады. Үйге келгеннен кейін бала қараусыз қалмасын. Бала үйден сұрайды ғой ата-анадан. Бүгінгі сабағымызда біз мынаны өттік. Апай осындай нәрсені айтты. Анашым, не болмаса әкешім, осындай тапсырмаға сіздің пікіріңіз қандай дегенде, әке, ана болып бірлесіп баланы дұрыс қалыптастырсақ, ол үлкен жобаларды игереді деп есептеймін. Айтады ғой жалпы қазақ, үйдің құрылысын, диаграммасын дұрыс шығармаса, үйдің құрылысы да дұрыс қабырғасы қаланбайды ғой. Сол сияқты баланы бастауыштан біліміне зейін қойып қарасақ, онда бала әрмен қарай өзінің деңгейінде алып кетеді деп есептеймін. Ата-ана баламен жұмыс істеу керек деп отырсыз ғой. Осы тұста ата-ана баламен қанша уақытын бірге өткізу керек? Күнделікті уақытын, жұмыстан кейін болсын, дейін болсын. Баламенен мысалға үйге қонақ келсе де, көшеге шықсақ та баламен бірге жүрген жақсы. Себебі қонақ келсе де ол мәдениеттілікті қалыптастырады. Қазақтың салт дәстүрін жалғастырады, ағайын туманы таниды деген сияқты. Көшеде жүрсе мәдениеттілікті үйренеді, жүріп сөйлесуді, киініп шығуды, барлығын қалыптастырады. Сондықтан ата-ана көбірек балаға көңіл бөлу керек. Ол мұғалімнің 4 сағаттық несін уақытымен ата-ананың уақытын қарасақ, екеуінің айырмашылығы екі түрлі. Ата-ана балаға көбірек көңіл бөліп, әрине біздің қазақ болғасын жерде әртүрлі шаруамыз бар, бірақ дей тұрғанмен артымыздағы ұрпағымыздың сауатты, тәрбиелі, білімді бала болып шықсын десек,
біз өзіміз атанадан бастау керек деп есептеймін. Атана, мұғалім барлық қоғамда бірігіп тұрса, бір тұтас болса, біздің баламыз әрине ол білімді де, сапалы да, тәрбиелі де, мәдениетті де, қоғамға үлес қосатын үлкен жауапкершілігі жоғары тұлға болып қалыптасады. Жақсы, рахмет. Гүлзада ханым, бүгін сізбен ашық әңгіме еркін сұхбат жүргізгеніміз де көрермендерге бір пайдалы ақпараттар көп болды деп есептеймін. Рахмет. Эфирге уақыт бөліп келгеніңізге рахмет. Рахмет сіздерге де. Осы бағдарламаға, сырласу бағдарламасына шақырған мынау енді сіздердің ұжымға барлығына шығармашылық табыстар тілеймін. Әрдайым да сіздердің еңбектеріңіз еленіп, қайда жүрсеңіздер де отбасыларыңызға амандық тілеймін. Құрметті көрермен, бізге берілген эфир уақыты осымен аяқталды. Жақсылықта жолыққанша.